Өскеменде менің аулам бағдарламасы жүзеге асуда. Осы аптада қала әкімінің сайтында халық қатысатын бюджет жобасының аясында өтінімдер қабылдана бастады. Онда жұмысты орындауға ниет білдірушілер мен абаттандыру жұмыстарына қатысты тұрғындардың ұсыныстары енгізілуде. Биыл аталмыш бағдарламаға қатысуға өтінімдер қалай қабылданып, қалай бекітілмек? Тілші тарқатсын. Өскеменде абаттандыру жұмыстарына сұранып тұрған ауылдар жетерлік. Ондаған жылдар бойы жөндеу көрмеген балалар алаңы ескіріп кеткен. Жолдардың да халы мүшкіл. Сондықтан автотұрақтарды ретке келтіріп, жайлы орын жасап, көшелерді жарықтандыру қажеттілігі туған. Осының барлығы менің аулам бағдарламасына қатысу арқылы жүзеге асады. Бұрын өтінімдерді қабылдау үшін арнайы комиссия құрып, қоғам белсенділерін қатыстырумен жүргізілетін бюджеттен бөлінген қаражат мөлшеріне байланысты аулалардың тізімі құрылатын. Биыл талап бойынша бұл үрдіске тұрғындар да белсене қатысады. Ал жұмысты орындауға қауқарлы мердігерлік ұйымдар сайтта өз өтінімдерін қалдырды. Сонымен 2022 жылы кешенді абаттандыру жұмыстарына 14 аула қатысса, ал 12 аулада балалар алаңы жөнделіп қалыпқа келтіріледі. Өткен жылы бірнеше ауланы қалыпқа келтіру жұмыстары қара күзге шейін жалғасқан. Қар жауғанына да қарамастан, ескіріп кеткен кішігірім нысандар тоқтаусыз алынды. Қалалық әкімдік өкілдерінің айтуынша, биыл жағдай басқаша. Күн суытқанға дейін жоспарланған жұмыстар аяқталады. Биыл жұмыс кешіктірілмейді. Қазір конкурстық жұмыстар жүріп жатыр. Мердігерлер анықталып, іске кіріседі де, белгіленген мерзім ішінде жобаны аяқтайды. Істелген жұмыстың сапасына жауапты мердігерлік ұйымдар. Тұрғындар олардың үстінен шағымданып, олқылықтар анықталған жағдайда орындаушылар өз қаражаттары есебінен кеткен қателіктерді жөндеп беруге міндетті. Арай Нығметоллақызы, Ирина Санникова, Евгений Шетников, Алтай ақпарат.